Еріктілік тек жастарға ғана тән тірлік емес. Онымен кәрі жасқа қарамай, шамасы келгеннің бәрі айналысуға болады. Осы ретте замандастар ардагерлер клубының мүшелері ақбасты еріктілер қатарына өтті. Қарттық шақтарын белсенді өткізіп үйренген қариялар жастардан кем емес біз деп отыр. Бұл туралы толығырақ тілшіміз баяндайды. Замандас ардагерлер клубының құрылғанына биыл 11 жыл. Қазір оған 700-ден астам адам қатысады. Олардың барлығы салауатты өмір салтын ұстанып, өнердегі қоғамдық, спорттық, мәдени шараларға белсенді атсалысады. Қазір клубтың өзінде 18 топ жұмыс жасайды. Олардың барлығы егде жастағы, зейнетке шыққан тұлғаларды үйде отырмауға, белсенді болуға бағыттаған. Біздің замандас ардагерлер қоғамдық қордың ең басты міндеті бұл жасы үлкен адамдарға қамқор жасау. Олардың әлеметті жағдайын жақсарту, жалпы белсенді өмір сүргін келеді дегенде, әлі де күш қуатын бар, қоғамдық жұмысқа пайдам тиеді деген барша қарт адамдарға біздің клубтың есігі әрқашанда ашық. Дені саудың жаны сау демекші клубта салауатты өмір салтын насихаттайтын 4 топ құрылған. Оның құрамындағылар спортпен белсенді түрде айналысады. Ал еріктілер жылы қарсаңында олар белгілі бір аумақты таңдап, қаламызды қоқыстан тазартуға да өз үлесімізді қосамыз дейді. Енді биылғы жылғы волонтерлық күніне группаға өзім шама шарқым келгенше атсалысып көмектесуге бармын. Ал енді қандай жағдай болмаса, қандай сұрақ болмасын, өз шамам келгенше істеймін. Замандас ардагерлер клубы мүшелерін еріктілер қатарына қабылдау шарасы мерекелік концертке ұласты. Мен қалған бір атаның қасырымын, біреуге жұртта қалған жасығымын, біреуге аспандағы асығымын. Самал Қалиқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат.